Президент Қарағанды облысы әкімі Ермағанбет Бөлікбаевқа сөгіс жариялады. Оған Саран қаласының жылу маусымына дайындығына тиісті деңгейде бақыла жүргізбегені себеп. Шағын шаһарда 1 қазан күні құрылысы 13 жыл бойы жүрген жылу орталығы іске қосылған болатын. Алайда күн сәл суытып еді, толық қарқынға өтер алдында орталық пештері сөніп қалған. Ал қала билігі осыған дейін әр жерде бірнеше үйден жылтып тұрған шағын қазандықтарды жүйеден ажыратып тастаған. Орталық істен шыққанда бұрынғысын қайта іске қосуға тура келгенмен оларды қысқа дайын болмады. Сондықтан ескі қазандықтарға шұғыл отын суын тасып, сорғылар қайта орнатылды. Осыдан кейін облыс басшысы Саран қаласының әкімі Баулықовқа алдымен сөгіс жариялап, ертеңіне жұмыстан босатты. Бірақ бүгін өзі де президенттен сөгіс алды.